Ал, еркелерім, баршаларыңызға қайырлы таң! Мен бүгін жүгіруге шықтым. Қолымда обязательно су бар. Мен судан басқа қазір ештеңе ішіп жүрген жоқпын, и вам тоже советую. Когда сзади наряд, я гоню быстро, не подъедешь близко. Останови, если хочешь увидеться. Я гоню быстро. Ал жүгіріп болғаннан кейін обязательно мен жүгері жеймін және де осындай су ішемін. Қазір дәмін көрейік бірге. Тәтті! Сіздерге тоже советую. О, да, мы гоним это ралли. Кола на педали, копы замигали, ну давай останови. Ал, еркелерім, көріп тұрғандарыңыздай, менде бүгін уборка тайм. Где то бір екі сағаттай стористе болмаймын, ренжімеңіздер. Быстро, не подъедешь близко. Останови, если хочешь увидеться. Я гоню